Таңсәрдегі жарылыс жұрттың төбе шашын тік тұрғызды. Жойқын жарылыс екі қабатты үйдің күлін көкке шырған. Бұл баспанада үш адам тұрады екен. Отағасы жұмысқа кеткен сәтте үйдің тасталқаны шыққан. Үйінде астынан 50 жастағы әйел мен 9 жасар қызды құтқарушылар әрең аршып алды. Оның екеуі де ауруханаға жеткізілді. Дегенмен әйелдің ауыр жарақаты көп дейді дәрігерлер. Қозғалған күрделі жарақат денесінің күйік жарақатының 3-ші, 2-ші дәрежелісі. Яғни беті, мойны, көкірегі, қолдарының күйігі, қосымша науқастың оң жақ санының сынуы, жабық сынуы, оң жақ қолының жабық сынуы, бастың жабық жарақаты мен мидың шайқалу диагнозы. Жойқын жарылысқа соқтырған тұрғын үйден шыққан газ дейді мамандар. Бұл аумаққа құбыр тартылып, көгілдір отынға қосылғанына небәрі 2 күн болған екен. Қасқағым сәттегі апаттан абдырап қалған отағасы жағдайдың қалай болғанын түсінбейді ал. Газовиктер өздері келіп, бәрін сеперген, документальный бәрін сеперген. Қосып беріп кеткен. Мынау спальня ғой мынау. Осы жер жарылып отыр, спальняда ештеме жоқ бізде. Ештеме жоқ, газ да жоқ, газоперед ана жақта, не бұшта. Жарылыстан опырылып қалған баспананы мамандар апатты деп таныды. Екі қабатты үйдің үйіндісінде өзгелер қалмас үшін дереу техникамен сүріп тастады. Қазір енді құзырлы органдардың барлықтарының мамандарының басшыларын қатыстыра отырып мемлекеттік тергеу комиссиясы құрылып жатыр. Сол комиссия осы болған оқиғаның анық қанығын, неден болғанын, кімнің кінәсі екенін барлығын анықтайтын болады. Ал газбен қамтамасыз ететін компания жарылыстың болуына мердігердің қателігі себеп дейді. Мемлекеттік қаржыға көгілдір отын кіргізіп беруге міндеттелген серіктестік селқостық танытқан деп отыр. Шұғыла 2002 деген серіктестігі, шектеулі серіктестігі ол жерге жаңағы монтаждау жұмыстарын жүргізіп газ берген. Газ берілгені жөнінде бізде ешқандай хабардар етпеген, және де ол абоненттің үйіне газ жағылған жөнінде де біз ешқандай хабарсызбыз, және де оған ешқандай жаңағы испытательный жұмыстарын жасамай, ешқандай құжаттарын өткізбей, ол көшеге және ол үйге газ берілген жағдай бізде қазіргі таңда анықталып отыр. Жойқын жарылысқа енді кімнің кінәлі екенін комиссия жуық арада нақтылайды. Мақсат Жақсыбайұлы, Бахадыр Тәжібаев, Виталий Зайнтенов, Seven News, Шымкенттен.